ринат рафхаттың фейсбук парақшасында жарияланған жазбасы желіге күндіз бойы кірмедім қазір ғана қарасам қастер мұсаханұлы мен мұрагер әлімұлын қытай халық республикасына қайтарады деген әңгіме өрбіпті екі қандасымызды қытайға қайтарылады деп мәлім деген қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары шекара қызметінің директоры дархан ділманов деген екен ғой ділманов тергеу аяқталғаннан кейін сот процестері бар екенін қалай жоққа шығарып сенімді түрде қайтарылады деп кесіп айтты тергеу жақында аяқталды іс материалдары сотқа жіберілуі керек соттың шешімінсіз қайтарылады деген не сандырақ қастер мен мұрагерге қозғалған қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің үш жүз бабы қайда қалды иә осы бапта тікелей көрсетеді азаматтығы жоқ адамды қазақстан республикасының аумағынан тысқары жерге 5 жыл мерзімге шығарып жібереді немесе 1 жылға дейін ә, мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады деп ал ол шешімді тек сот шығарады қазақстан шекарасын бұзып өткені жөнінде тергеліп қылмыстық із қозғалды ғой демек қазақстан сотының шешімінсіз ол қандастарды Дилманов айтты екен деп тез арада қайтаруға заңнама рұқсат бермейді сондықтан Дилманов оттамасын бұл бір Екіншіден 2010 жылдың бірінші қаңтарында қолданысқа енгізілген босқындар туралы заңның бірінші бабында осы заңда мынадай негізгі ұғымдар пайдаланыады бірінші тармағы босқын нәсілдік ұлттық діни сенімі азаматтық белгісі белгілі бір әлеуметтік топқа жататындығы немесе саяси нанымы бойынша құдалаудың құрбаны болу қаупінің негізділігіне орай өзі азаматы болып табылатын елден тыс жерге тыс жерде жүрген және өз елінің қорғауын пайдалана алмайтын немесе осындай қауіп салдарынан мұндай қорғауды пайдаланғысы келмейтін шетелдік немесе осындай қауіп салдарынан еліне қайтып орала алмайтын немесе қайтып оралғысы келмейтін өзі тұрақты тұратын немесе өзі азаматы болып табылатын елден тыс жерде жүрген азаматтығы жоқ адам бесінші тармағы пана пана іздеген адамдарға босқын мәртебесін беру жолымен қазақстан республикасының аумағында қорғау ұсынылуы алтыншы тармағы пана іздеген адам уәкілетті орган босқын мәртебесін беру туралы өздерінің өтініш хаты бойынша түпкілікті шешім қабылдағанға дейін қазақстан республикасына пана сұрауға тілек білдірген шетелдік немесе азаматтығы жоқ адам деп қажетті мүмкіншілікті анықтайтындай жазылған жарайды ішкі заңнамаларымызда нақты жоқ десек қазақстан республикасы ратификацияланған халықаралық стандарттарды ділманов қалай мойындамай отыр конституцияда атап көрсеткендей халықаралық шарттардың пакт конвенция хаттамалар елімізде орындалу мүмкіндігімен міндеті өте жоғары және орындалуы тиіс адам құқықтарының жалпыға ортақ декларациясының 14 бабында әр адамның қуғынға ұшыраған жағдайда басқа елдерден баспана іздеп және сол баспананы пайдалануға құқығы бар деп тікелей атап көрсетеді сонымен қатар қазақстан республикасының 1998 жылы босқындардың мәртебесі туралы конвенцияға және босқындардың мәртебесі туралы хаттамаға қосылып бекіткен мемлекет ретінде конвенцияның 33 үшінші бабын яғни босқындарды жер аударып жіберуге тыйым немесе оларды күшпен қайтару келген елдеріне деген бөлігін қатаң ескерулері тиіс онда былай дейді келісуші мемлекеттер босқындарды олардың өміріне еркіндігіне нәсілдік діни азаматтық әлеуметтік саяси алалаушылықтың себебінен қауіп төнген еліне жер аударуына немесе кері жіберуіне қандай жағдай болмасын тыйым салынады делінген осы шарттарда келтірілген дәректер екі қандасымыздың амалсыздан шекара бұзуына толықтай көрсетіліп тұр сондықтан ағайын бұл жерде түсініспеушілік өте көп оған себеп жақында ә, тоқаевтың дойче велли басылымына берген ақылға қонымсыз сұхбатынан кейін мүдделі көлеңкелі топтардың арандатуын ә, арандатуы туы да әбден мүмкін қазіргі таңда наразышылық өршіп тұрғанда ділманов айтқандай қайтарылса онда халықтың наразылығы одан сайын ушығады өз ойым көксегендері сол ма еді тағы да айтайын қандастарымыз қастер мұсаханұлы мен мұрагер әлімұлына босқын мәртебесі босқын статусы мен саяси баспана беріліп елде қалуы тиіс сонда да назарымыздан тыс қалдырмайық қадағалайық жаппай елде қалуын қолдайық тыңдағандарыңызға рахмет